Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз биылғы Абай хакімнің 175 жылдығына байланысты хакімнің артына қалдырған 45 ақылиясын талдауды, шама шарқымызша, қадири халімізше талдауды, өрімі жеткен жеріңе талдауды өзімізге мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгін біз енді 30-шы қара сөзге келіп жеткен жайымыз бар. Осы ақылияны бірге талдасатын, жеке өзінің ойымен, бүгінгі қоғамның шындығымен деймдеп салыстыра талдауға келіп отырған менің әріптесім, досым, белгілі қаламгер, ақын, Қазақ ұлттық университетінің оқытушысы Бұларбек Нұрғалым. Бұлеке, қош келіпсіз. Енді бүгін 30-шы сөз бұл. Хакім би дейді, қырқы мінсе де қыр артылмайтұғын, осы бір қырт мақтан деген бір мақтан бар, сол неге керек, неге жарайды? Ол ар, есті білмейді, намысты білмейді, кең толға үлкен ой жоқ, не балуандығы жоқ, не батырлығы жоқ, не адамдығы жоқ, не ақылдылығы, арлығы жоқ. Мойнын бұрып қойып, ой тәңірай, қойшы, әрі кімнен кім артық дейсің, кімнің басы қанжығасында жүр, ол менің қазаным ас салып жүр ме, онан сауын сауып отырмын ба деп бұлғақтап, немесе аяған жаным ба, ой енесі нұрай, өліп кетпей неге керек, азар болса атылып осы үшін айдалып кетсенде көнгенім ақ, әйтеуір бір өлім бар ма деп қалшылдайтұғын кісі көп қой деп осы түйінді айтады. Екіншісі ұғымында Абай осыға өзінің анықтамасын береді. Бұл біріншісі. Қалай болғанда да біз Абайдың алдыңғы талдаған 29 мен осы 30-шы сөздің арасында да бәрібір бір байланыс бар секілді көреміз, не десек те. Осы жерде бір мақтангершілікті айтып отыр, ол мақтангершілік неден туатындығын Абай айтып отыр. Өзі қырт мақтан дейді, мақтанды көбірек жазған Абай. Жеке мақтанның өзін, мақтанның түрлерін атап, адам неге мақтанып кететіндігін де алдыңғы жерде қара сөзді біз талдап өткенбіз. Ал осы бұл жерде енді бір ерекше анықтауыш ат қойып, қырт мақтан дегенді қойып отыр. Қырт мақтанды қойып отыр. Ол ар жоқ ода дейді, намыс жоқ, кеңінен пайымдау жоқ дейді, ой жоқ ол мақтанда дейді. Ол тіпті ол олма, олған сай жаңа балуандығы, батырлығы болып, тағы да бір тиянаққылар адам болмаса ол жоқ, ол да жоқ дейді. Сөйтіп отырады да жаңағы тағы да көптің бір тиянақ қылып сөйлейтін сөзі бар ғой. Ей, ол менің табаныма, қазаныма ас салып беріп отыр ма, үйтіп отыр ма, бүйтіп отыр ма деп сөйтіп отыр дейді. Сосын кейін тіпті жанымда шығып кетеді деп жаңа жанын сертке қылып беріп тағы да сөйлейтіні бар дейді. Қалшылдап кетеді дейді. Ең соңында осыны быт-шытын шығарады. Оның бәрі өтірік, бәрі шынды айтқанда қырттыққа жақын дейді. Осы жерде Абайдың өзі осы мақтан ұғымында өзіңіз білесіз, мына Алланың өзі рас, сөзі рас, рас сөз еш уақытта жалған болмас. Көп кітап келді Алладан, оның төрті Алланы танытуға сөз айырмас. Махаббатпен жаратқан адамзат, сен де сүй сол Алланы, жаннан тат адамзаттың бәрін сүй бауырым деп, және сүй хақ жол деп әділетті. Осы іш сүй болады иманы игіл, иманы игіл жәңгі. Иманың асыл үш деп, сен тақиқ бел, таратып бақ, басты байлап жолына малың түгілді, және екі дүние бұл тақтық қақтың досы деп келеді де, осыларды бұзатын және үш іс бар, пайда, мақтан, әуес қойынан шош. Осы әуес қойлық осы жерде тұр, осы әуес қойлығы бар, сосын және мақтаны бар. Сосын кейде осы пайда, мақтан, әуес қой, шайтанысы дейтіні бар. Осы бүкіл адамдықты бағанағы ең имани гүлдеп адамзатты адам қып тұрған, адамның адам қып көркін кіргізіп тұрған жаңағы тұзы секілді, немесе бір шырайы болып тұрған осы ұғымды тас-талқан қып бүлдіретін осы үш ұғымның бір мақтанды айтады. Осы адам неге мақтанады? Кейде осы мүмкін осы мақтан, мына арабтың бір мақалында бар ғой, құрарбаның шиқылы көп деп. Осы көбінде өзі алдында не миссиясы жоқ, не бір жоспары жоқ, не бір ішінде бір қайғысы жоқ, есі жоқ, естиярсыз бір адамда болатын шаруа секілді. Осы шындап келгенде осы тұлға үшін өмір мақтан емес, тұлға үшін мысалы біздің түсінігімізде өмір бір карьера секілді ғой, бір билікке жету деген секілді болса, ал осы тұлға үшін өмір карьера емес, тұлға үшін өмір миссия ғой, мақсатын атқар ғой. Ал мақсатын атқарып жүрген адамда мақтан болады ма? Осы кейде адамның осы құр даңғойлық мақтандығының өзі құрлық ішінің бостығына, мағынасыздығынан шығатын секілді. Мына кісінің иә өле қалайын дейтін кісінің өле қалайын тиянағы бұл өмірдегі бар көзге көрінетін тиянақ емес та, жаңағы мақтаны бар, соның жолында мен сөйтейін, мен атыла қалайын, асыла қалайын мен сөйтейін. Тіпті сертінің өзі алатын беретін серт емес қой, қолында бар мен бөлісетін.
Немесе бәстес мынауымдал болмаса дейді неміз. Жоқ, ешқандай. Табаныз жоқ. Табаныз жоқ. Табан соны мен сондаймын деп. Егер не қылсам мен соғынға дейін барам деген секілді. Мүлде жоқ нәрсені айтады екен. Мүмкін қазіргі бір саяси терминдермен ба, бір технологиялармен де талдайтын болса, бұның ар жағындағы адам пиғылының дүниесі қатты ашылады. Негізі. Жоқ нәрсе менен немесе уәде қыламын білмеймін мен басқаша нәрсе. Енді адам мінезінің сондай пиғылының былай айтқан кезде жіңішке өте нәзік тұстарын дейін осылай баруына мен шынымен де таң қаламын. Несіне? Ол үйткен мұны былайша бір адам бір ақылмен ойлап таба қоятын дүние емес ұқсап тұрады. Абайдың жаңағы адамның соншама аярлыққа ананың ар жағындағы ниетіне жаңағындай жаңағы пиғылына оның өзінің егер не қылмаса мен осыны жаңағы өстіп істеймін деген нәрсесінің жаңағы өмірде жоқ дүниесі екен. Ал енді айтады ғой аяғында соны істеген біреу бар ма деп бастайды да енді жаңағы қырт мақтанның өзі енді қырттық туралы абай түсінікті ғой жаңағы жұман қырттың әңгімесі бар ғой көп сөйлеген адам қырт емес жаңағы бос орынсыз түкке тұрғысыз сондай сөзді айтқан адамның қырт екенін жаңағы боран болмай тұрып дәретке шығып алғаным қандай жақсы болды жұман осы қырт мақтанның өзі сондай бос не балуандық жоқ не батырлық жоқ бір тиянағы жоқ оған беретін сертінің де тиянағы жоқ осындай бостық осындай бір мақтан бар дейді да осыны абай қырт мақтан дейді көрдіңіз ба жаңағы оны жанын сөйтіп отыр деп отыр ғой енді осы жерде абай келеді осы ұғымның енді шәт-шәлекейін шығарады сонысы қызық иә енді өздерің көріп жүрсіңдер дейді ғой осыны бірақ оқи салайын біз сосын ары қарай ойымызды бірақ айтайық өздерің көріп жүрсіңдер осы айтқан сөз бойын лайық қазақты көрдіңдер ме өлімге шыдайтын қазақ көргенім жоқ өлімге шыдамаймын дегенде де қазақ көргенім жоқ көрдің бе кеңірдегін қағана көрсетеді ау қиылып қана қалайын деп егер осы сөз бойын лайықсы көрсе ақылы жоқ болса да қайратымен ақ кісі айдындандыратұғын адам болғаны ғой егер шынайы қайды көргенде кірер жерін таба алмайтұғын дарақы жұрттың осы сөзімен айдындандырамын мына кәпірден кіші шошитұғын екен деп екен дегізіп айдындандырайын деп айтып отырған құр домбытпасы болып босқа қоқиып отырса соны не дейміз ай құдай ай жанға мырзалық қылатұғын ердің жадағайдақ сертке тұрғыштығы малға мырзалығы дүниені бір тиын есеп көрмейтұғын жомарттығы әр түрлі белгісі бойынша тұрмас бет ұялмас бетке талмас жақ береді деп көп бұлжыраған арсыз ұятсыздың бірі дағы деп сөзін тәмамдайды жәңегі бағанағы қоқиланып отырған дүниенің бәрі құрғақ болып шыққандығын абай айтып отыр шындап келгенде оның бір тиянағы қылар осындай да мына бір сөз есіне осы жерде енді мына бағанағыда біз осы бір мінез қалай болғанда бір тобырға жақын бір есалаңдыққа жақын ұғымның ісі секілді неге десеңіз мысалы осы шындығына кімнен кім артық дерсің кімнің басы кімнің қанжығасында жүр деп бағана ілгеріндегісінде айтып отырған дүниесі бір қазаным асап осыны күні бүгінге дейін бір адамдар көп айтады және осыны әлі күнге дейін бір өзіне бір әлі күнге дейін осы сөзге көңілденбейді әлі осы сөзден шындық табады парақат табады жүрегін тыныштандырады сонда мына абайдың өзінің айтатын бұл жақсымен салыстырып адамның жақсы мәні шығады енді арттағы жаңа атты айтып ана арттағы келе жатқанмен салыстырғаның несі сән дейді ғой жаңағы ана пәленше аттан оздым деген сонда неге ол өзімен жақсымен салыстырмайды бұл осы жер дегеннің өзі мына талпалық түсінікпен тобырлық түсінікпен әйтеуір бір аттан озсам болды емес пе деген түсінікті айтып отыр ғой осы жердегі мына мақтанның да бір несі адам өзінің несінен жеңілгендігін көптің бір несіне кіргендігін бір аңдатады осы неде осы қара сөзінде енді біз екіншісінде қалай болғанда да және қайыр айтайық ешқандай несі жоқ осы сөздің бірде бір ұстап алар ернеуі жоқ тиянағы жоқ екендігін бәрі өтірік екендігін шындап келгенде ұялмас бетке талмас жақ берген тек көп былжырдың сөзі ғана дегенді айтып отыр осы тұста мен мүлде бір басқа жақтан бір басқа бір ойлар келіп отыр менде мен соны бөлісіп барып сосын ары қарай нетейінші айтыңыз иә мына образды сөйлеу деген бар да мына әдеби тілі жоғалған жұрттың өзі жоғалатыны туралы өткенде бір гастрольный несін оқып едім образды сөйлеу белгілі бір ұғымдарды солай бір санаңа шегелеп қалдырады да иә
Tursun Jurtbay ağamızın Abaydın Astarlı Söz deyitin mahalasında ana Pushkin'in sözünü aytadı. Yani men kulağına tanıdım. Men kulağında menin tırnağımdan tanıdı deyip sol şekilde. Mına jerde kengirdek körsetu degen söz. Kengirdek körsetu kanday obrazdı jäne kengirdek körsetu degen bir ugım şun mende. Ye. Кеңірдек көрсету. Ол жаңа айғайы бар, аржағы бар. Мына іштімде іштемесі жоқ екен. Қазақтардың даңғарлығында қызыл кеңірдек болды деп кеңірдекпен байланыстырады. Қызыл кеңірдек, иә, дұрыс айтасың. Осы әңгіменің үстінде ашылып отыр. Қызық болған осы сөз. Я, кеңірдек көрсету дегенде мен өзім бір тамсанып сөйтіп отырмын да, тіпті арыға барғым келмей, осы сөздің айналасында біраз жаңағы байырқалап тұрғым бар шынын айтқан кезде. Өйткені кеңірдек көрсету қандай керемет ұғым. Қанша адам кеңірдек көрсетті қазір? Қанша адам кеңірдегін көрсетіп жүр. Өйткені ал осы кеңірдек көрсетуде мына сөздің бас жағындағы сөз тұр да. Бас жағындағы оның жаңа өле кетейін, қиыла кетейін, сөйтейін мен бүйтейін және кеңірдек көрсетуінде мен солай істеймін, мен сөйтіп жіберем деген мақтаны тұр да. Жаңа қырт мақтаны тұр кеңірдек көрсетуде. Осы кеңірдек көрсету деген сөз қазақтың қазіргі жаңа ақпараттық айналымынан кетіп қалған сөз бір жағы. Осы сол ақпараттық айналымға осыны ендірсе біздің әттең біздің жалғыз ауызымен көрсетіп тұр. Иә. Біздің мына ақпараттық тіліміз саяси жүйедегі айналымдағы сөзіміздің бәрі өзгенікі ғой. Өзгеден аударма ретінде қондырылып қана әкелді де, ол сөздерде жан болған жоқ. Иә. Ол жан болмағаннан кейін оның беретін эффектісі болмайды оншама. Содан кейін біздің ресми дегенді қазір бөлек алып алдық. Ресми тіл деген секілді, ресми деген секілді. Ол ресми емес ешқандай да. Ол өлі. Мына секілді жаңағы кеңірдек көрсету деген бүкіл ана адамның мінезін ашып тұр бұл жерде. Ол саяси бір ұғымды ғана айтып тұрған жоқ. Жеке адамның мінезі. Біздің негізі мына жеке адам менен жалпы саяси ұғымдардың бөлініп қалған себебінің өзі бізге біздің саясатымызда бүгінгі мемлекетіміздегі. Соның бір бөлініп қалғандығының өзі біздегі жаңағы аударма өлі тілдің дүниесіне әкеліп соғады да. Мына жерде тұтас әлеумет қана емес, жеке адам да тұр ғой. Жеке адам да тұр, саясат та тұр, бұл жердегі жаңағы мінез де тұр, әлеуметтік ортада тұр. Барлығын қамтып тұрған сөзде. Енді ары қарай әрине талдайды ол адамның тіпті осы басында бүкіл ұғым осы кеңірдек секілді. Жалғыз ауыз сөзде тұрған секілді. Сол осыған байланып тұрған секілді. Осы сөз келгенде мынау сөз қайтадан басына шапшыды да. Бүкіл несі энергиясы, жаңағы қуаты, ойы. Өйткені бүкіл сондай сезінген жан қуатын ақтарып шығарып тұр да, сөзбен бедейін деп тұрған жоқ, мынау адамның жаны былай төгіліп құйылып қалды. Мен осы сөзбен осыны осы ұғымды қалай да берем деген сөз де. Сондықтан бұл мақтан шын мәнінде сол кеңірдек көрсету мақтаны немесе кеңірдек көрсету теориясы ма қалай? Кеңірдегін керу деп тұр да, кеңірдегіні күш түсіріп дейді. Осының бәрі соныкі ғой. Иә. Осы мақтан енді енді кей кезде ойлайсың ғой, абай мына дүниеге тиянақты болған адамды, малды тапқан адамды сондай жақсы көреді, бірақ малды шашқан адамды, малды берген адамды қалай қарайды екен дейсің де. А бірақ мына жерде айтады, жомарттық. Малға жомарттық, жаңағы жанға жомарттық. Осы мына тұрғысын енді осы ізіменен талдап келу керек секілді. Бұл сөз өзі шыныменен терең бір ұғымға бойлаған дүние ғой. Егер дейді міне шын айғайды көргенде дейді кірер жерін таба алмай тұғын дарақ. Жұртты осы сөзімен айдындандырамын. Мына кәпірден кісі шошиды екен дегізіп айдындандырайын деп айтып отырған құр домбытпасы болып басқа босқа қоқиып отырса дейді, оны не дейміз? Ай құдай ай, жанға мырзалық қылатұғын жаңағы өліп кетейін дейтұғын, жанға мырзалық қылатұғын, жомарттығы, сертке тұрғыштығы, жанға мырзалығы, осының бәрін шатастырмай өзінің бөлек бөлек дарақы болса бізде мүлдем шашылып кетеді мал шашпағы. Жоқ, оның жомарттықтың өзінің бөлек тұрғысы бар. Сосын дүниені бір тиын есепке алмайтұғын жомарттығы, ол кісінің мырзалығы, ол басқа. Осының бәрі бөлек бөлек тұрмас па еді? Осы жерде олеке, мына сөзіңізді ары қарай ұштайын. Мына кірер жерін таба алмайтұғын дарақылығы деген айтып отыр ғой. Осы жерде осы адам шынтап келсеңіз өте қорқақ адам.
Осы істеп отқан адамбыз. Осы жаңаған батырсынып отырған, енді қазақтың өз сөзінде бар ғой. Жаңаған бақ-бақ еткен теккені қар жауғанда көресің, батырсынған жігіт жау шапқанда көресің. Ол жау шапқанда қылшын баққа шабатын адамның бірі. Әйтеуір бір айғайлап жүреді, шындап келгенде іші бос. Сол жаңаған іші залым сыртабыздың өзі бұл, мына айтып отқан адам. Ал енді кейде енді мына Абайдың ұлылығы сол біз бұны қара сөз ретінде ғана дегеніңізбен де, бұл Абай социолог кәдімгі сол кездегі әлеуметтанудың атасы. Бүкіл қазақтың не арман, не құндылығы ол үшін, иә? Құндылығы не ол үшін, арманы не, күлкісі не? Күлкісінің жаңағы көңілдем дейтін шыңырау биігі қайсы? Осының бәрін талдай алатын халде Абай. Біз осы тосын жай бір ғақлиялық трактат деп қана қарағанымыз болмаса, осы жерде социологиялық мәселе бар. Адамның жеке жандық мәселесіне үңілген Абайды көріп отырмыз. Ал енді мына осы жерде мына қорқақтықты Абай бір елеусіз біз кейде бір байқамайтын деңгеймен талдап кетеді. Жалпы мына білімсіздік дейді, ана балалатады. Осы білімсіз адам надандық дейді. Надандықтан қорқақтық, қорқақтықтан жалқаудан бастайды. Жалқаудан бастайды. Содан бастайды ары қарай балалап кетеді. Сол күллі дүниенің барлығы айналып келгенде жаңа жалқау білімсіздіктен кеп шығады ғой. Осыны мен мысалы бағанада сіз бір университетте деген сөзді айтып кеп қалдыңыз ғой. Менің де осы өмірімде осыны бір практикалық өмірмен айтқым келеді. Өз қазақта мынандай бір сөз бар. Қазақтың сөз дегенде де айтып жүрген сөз мына қорқақ дейді. Құл қорққан сыйлайды дейді, құлды айтып отыр. Дегдар сүйген сыйлайды дейді. Қалай болғанда да. Енді сүйген мен қорқудың арасы былай қарасаңыз бірі жақсы көрініп тұрған менде енді екеуінің екі түрлі өлшем. Не десеңіз де. Ал дегдар сүйгеніне сыйлайды дейді. Сонда мына қарап отырсаңыз, қорқақтық қайдан шығады десеңіз, мына қорқақ көбінде адамның өз-өзіне сенімсіз болғандығы, тиянақсыз болған, немесе сізін білмегендіктен болады. Сонда мына енді кешірсін, көп мұғалім бар шындығын өзінің пәнін өзі біле қоймайды. Ал неге осы баланы жаңағы шындап келгенде мұғалім дегеніміз өзі ұстаз деген ұғымды сіз жаңа мұғалім деген сөз енді бір статустық атау болғанмен ұстаз деген ұғымға қарай апарыңызшы. Өмірді түсіндіретін ұстаз ұғымы, ұстаз. Ол енді шындап келгенде ұстаздың негізгі мәртебесі бала сұрап бала тізімдеп баға қоятын ғана аппарат емес қой. Ол ұстаз, өмірімен ұстаз. Ол түсінігімен ұстаз. Енді үлкен білетін өмірді меңгерген адам деген секілді дүние ғой енді. Тәжірибесін салып отырған, өзінің жасын салып отырған деген секілді нәрсе ғой. Әйтеуір биіктік не десеңіз сол ұстазым. Сонда біз неге сонға екі қойып, үш қойып баланы құлатып жүретін адамдарды көрсең, жаңағы дікектеп кеше сабаққа келмедің деп енді ол тәртіп мәселесі өз алдына бірақ. Бірақ сол кезде бала әйтеуір келмейді. Бірақ ана неге келмейді дегеннен көрі сол неге мен келтіре алмадым деген сұраққа қарай үңілетін болса, ол өзінің көп мен тапқан болар еді. Менің түсінігімде. Сонда мына жаңағы мына қорқақтық деген нәрсені қарап отсаң, ана адам әйтіп бүйтіп жүріп жаңа бір жұмысқа кіріп алды ғой енді. Ол басқа да қолынан іштен келмеген соң енді анау жаңағы өзінің бір дегдар өте білімділігінің бәрін ана жаңағы дегдарлықпен емес ана қорқақ не қорқытудағы бір айбармен жинайды. Мен осыны байқадым. Адамның ішіндегі мәселесі де. Мынаның айдап келген айдындандырам деп отыр ғой, сол айдындандырып. Ал шындығында да сенің ішіңде кісілік тұрса, сенің ішіңде парасат тұрса, сенің ол бұл жерде екі бір ұғымға сыйыспайтын ұғым. Ол ондайша басқа шығым. Сонда мен мына көріп отырған қазір қазақ партасындағы қателік, қазақ мектебіндегі қателік, тіпті оқу орнындағы қателіктердің барлығында осы мәселе бар. Және енді адамның жағымпаздығы жалтақойлығы қайдан шығады десеңіз, анау басына жерге тығып алғаннан кейін енді анадан айырылып қалмасын деп анаға да жағатсыйды, мынаға да жағатсыйды. Ал шында келгенде ол қорқақ, ана өзі білімді адам емес, білмейді анау. Бірақ ол өзінің білмейтіндігін басқа бір нәрселермен алдырқатады. Мына адамның да маған портреті солай болып көрініп отырады. Мынау қалай болғанда жарты кеш адам. Солай ма? Мынау әсіресе мынау осы жерде бір ескермей жатқан дүние бар. Ердің жағдайда сертке тұрғыштығы дейді. Неге? Сертке тұрғыш деген жаңағы өле қалайын деп серт берсең де немесе басқа да жаңағы серт берсең де сол сертке тұрғыштық деген дүниенің қандайлық адамнан жоғалатындығы осы сол сертке тұрғыш сертке тұра алмайтын адамның сипатын ашып беріп тұрған секілді бір жағынан. Өйткені онда қандай серт болсын? Оның серті жаңағындай болмайтын серт. Сол мінезді ашып көрсетіп тұр. Ал енді ол не демейді бірақ? Ұялмас бетке талмас шақ. Ол жаңағын айтады. Анам да сөйтін, мынан бүйткен, мен мұналай істем, мен сөйте қалам, мен бүйте қалам, мен жаңа бүкілді кеңірдекте, кеңірдегін көрсетіп отыр. Қалай болғанда да Абай
Бұл жерде қырт мақтанның негізгі табиғатын ашып беріп отыр деп ойлаймыз. Қырт мақтан ол жай мақтандық қана емес, ол өзін соншалықты жерде үрлеп, өзіне кемеңгер жасап, абыз жасап, жаңағы шындап келгенде осының барлығына біз тығып алсаң, кемек желден басқа ештеңе шықпайтындығын айтып отқаны. Арасында да осындай адамдар өте көп қой өмірде. Өзінің бағасын, нарқын басқаша қып көрсетіп асырып. Шындап келгенде біз осы жерде ол екі абайдан абайды алдап кетудің мүмкін емес екендігін көріп отырмыз. Қалай болғанда ол көзіңе басып, денең дөрттей қыздырып айтқаны мен шындық-шындық қой осы жерде. Абайды айналып өтетін жол тапқан қазақ көрген жоқ. Осы жерде шындап келгенде біз Абаймен дос емеспіз, Абаймен сырласқа да айналған жоқ. Абай әлі күнге дейін қазақ. Біз әлі Абайдың кейіпкері секілдіміз. Әлі Абай бізге актуалды болып тұрғаны, әлі Абайдың бізге үстімізден тұрғаны да осы ахуалдың бәрі біздің өмірімізде жүріп жатқан. Уақытқа тәуелсіз адамдық өлшемдер ғой. Диван батырларымыз деп бір енді бір осы ұғымды бір беріп жүрген дүниесі бар ғой. Диванда жатып батыр болып отыратын үйдегі батырлар деген секілді. Соның жалпы характерін кісіңді қитаңдар, өзіңді қипаңдар деген секілді. Осының табиғатын жалпы ашып отырған секілді. Көп сөйлеп созбайтын дейтін Абайдың өзінің бір ұғымы бар. Осы жерден ол екі осы жерден осы сөзден күлендіреміз ау деймін. Қалай болғанда да құрметті көрермен қауым, біз бұл 30-шы қара сөз Абайдың әлеуметтік тұрғыдағы, әрине Абайдың ішінде жаңа метафизикалық тұрғыда адамның жеке болмысы, Алланың болмысындағы үлкен бір дүниелер бар, жеке адамның, адам мен Алланың арасындағы рухи зат қатынасы деген мәселелерге кететін. Ал мынау таза әлеуметтік мәселе, адамның ментальдік жанындағы кемшіліктерді сынап отқанбыз Абайды көреміз осы жерде. Қалай болғанда да біз Абайдың сынынан қорытынды шығаратын. Біз Абайды, Абай осындай адамдарды сынап отыр ғой деп айтып отырған кезде ішіңнен бәрібір қылтылдап отырасың. Осындай адамдардың қатарындағы, сондай адамдардың мінезіндегі сипаттарды берген кезде ол өзіңнен табылып отыратын жағдай бар. Ол сондықтан Абай соны біреуге айтқандай айта береміз, бірақ өзімізге айтып отырған дүние екенін іштей мойындауымыз керек. Абайдың сұмдықтығы сол ренген сәулесі ғой ол. Ішіңдегі жаныңдағы кірді, арыңдағы кірді, ұятыңдағы кірдің бәрін көрсетіп отыр. Осының ішінде кей кезде бір сөздерді оқыған кезде өзің жүресің. Біреу сенің ұрлығыңның үстіне түсіп қалса қандай күйде боласың? Әсіресе тапа-тал түсетсе. Ай жар. Рас. Күн ашықта ұрлығыңның үстінен түскендей боласың кейде. Рас. Сондай күйде боласың. Ол күйде енді сөзбен айтып қажет жоқ күйде сондай. Рас. Данышпандардың ұлылығы сол, кемеңгерлердің ұлылығы сол, әлеуетінің ұлылығы сол, ол уақытқа бағынбайды. Біз шындығында да екі ғасыр өтсе де міне 175 жылдығын деп атап отқан Абайдың дәл бүгінгі өзіміздің қасымызда тұрғандай, замандасымыздай осы қазақ қоғамындағы әлі жетпеген кемшіліктерін санап отқан Абайды көріп отырмыз. Қалай болғанда оның жұрағаты елі қалмана қазағы Абайдың сынынан нәтиже шығарады деп есептейміз. Осындай пікір айтып атсалысқаныңызға көп-көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен 30-шы сөздің де біз аяғына жеткен жайымыз бар. Келесі кездескенше есен сау болыңыздар.